Ахмет Вахбота. Ә, Мейрамхана мен... тамақтану мекемелерінде арналған жиһазды таңдау бұл өте мұқият жасалу керек күрделі процесс. Бұл интерьердің эстетикасын ғана емес, оның жайлылығын да анықтайды. Көптеген артықшылықтары бар мейрамханалар, кафелер, барларға арналған жұмсақ жиһаздар өте танымал. Сорттары мейрамханаларды жабдықтауға арналған жиһаз түрлері өте көп болып келеді. Интерьердің әр элементі белгілі бір қызмет атқарады. Көбіне мейрамханалар, кафелер мен барларға арналған жұмсақ жиһаздар безендіру үшін қолданылады. Негізгі түрлерінің қатарына осылар жатады. Келесі. Иван, бұл кең ауқымды нарықта ұсынылатын жұмсақ жиһаздың кең тараған түрі. Тамақтандыру орындарын жабдықтау үшін әртүрлі модельдер қолданылады. Бұл әдеттегі тікелей немесе бұрыштық диван болуы мүмкін. Қайтымды модельдер мен аралық дивандар өте танымал. Кресло, мейрамханалар мен кафелерді жабдықтауға қолданылатын интерьердің танымал элементі болып табылады. Заманауи модельдер көрнекті және эстетикалық көрініске ие. Бұл мекемеде сәнді атмосфераны құруға мүмкіндік береді. Мейрамханаларға арналған жұмсақ жиһаздың кең ассортименті арқасында әркім тамақтану мекемесінің интерьеріне сәйкес келетін ең жақсы нұсқаны таңдай алады. Танымал стильдер арасында барокко, рококо, империя. Бұл стильдер бір-біріне ұқсас. Бұл стильдегі жиһаздың басты мақсаты қонақтарға мекеменің мәртебесін көрсету. Орналастыру үшін былғарыдан немесе матадан жасалған жұмсақ жиһаз қолданылады. Онда гүл өрнектері бар. Мейрамханалар мен кафелер дизайнында ең танымал үрдіс. Бұл стильдегі бөлменің дизайнында өте мұқият қарау керек. Көбінесе былғарыдан жасалған жұмсақ жиһаз қолданылады. Заманауи бұл стиль мейрамханада бизнесінде кең таралған. Мекемені жабдықтау үшін табиғи материалдардан жасалған балаларға арналған салыстырмалы түрде қымбат жұмсақ жиһаздардан пайдалануы байланысты. Бұл жібекке немесе зығырмен қапталған ағаштан жасалған күрделі дивандар болуы мүмкін. Минимализм кафелер мен мейрамханаларында қарапайым лаконикалық жиһаздармен жабдықталған. Олар практикалық және функционалды біріктіреді. Прованс немесе винтаж түрлі түсті матамен қапталған талғампаз және талғампаз жиһаздарды пайдалануды қамтамасыз етеді. Келесі. Кафе немесе барда, сондай ақ басқа тағамдану орындарында ашу ойлайтын кез келген адам оған орналастыратын жиһаз туралы алдын ала қамқорлық жасауы керек. Нарықта мейрамханалар мен кафелердің барларға арналған жиһаздар кең ассортиментте және балаларға арналған жиһаздар кең ассортиментте ұсынылған. Және олардың барлығы сыртқы түрімен, көлемімен, өндіріс материалдарымен, тағайындалуымен, пайдалы нюанстармен және де артықшылықтармен келген адаммен және басқа да параметрлермен ерекшеленеді. Таңдау кезінде кез келген адамның осындай мейрамханада немесе кафеде өзін жайлы сезіну үшін барлық интерьер заттары бірін-бірімен жақсы үйлесуі және мекеменің тұжырымдамасына сәйкес келуі керек екенін есте сақтау керек. Қандай жиһаздар ыңғайлы болып келеді? Жалпы мейрамхана жиһазы әртүрлі материалдардан жасалуға болады, және де ол нақты түрін таңдау мекеменің тұжырымдамасы қандай, кәсіп иесі қанша ақша бөлетініне және тұрақты келуші ретінде қызмет ететініне байланысты болып келеді. Мария қатты әдемі және берік жиһаз жасау үшін тамаша материал болып саналады, және де бірақ мұндай құрылымдарға дұрыс күтім жасау өте маңызды болып келеді. Олардың құны да айтарлықтай жоғары болады. Кафе мен барға жиһаз жасау кезінде материалдар жиі қолданылатын олар. Ағаш осы материалдан экологиялық таза, эстетикалық тартымды, берік және талғампаз құрылымдар алынады. Үйеңкі немесе басқа қызықты ормандар жиі қолданылады. Мұндай өнімдерге күтім жасау көбінесе қиынға соғады, сонымен қатар олар жоғары ылғалдылықтың әсерінен тез нашарлайды. Сондықтан да ағаштан жасалған бар жиһаз тек элиталық мекемелер үшін таңдаланады. Үйеңкі жиһазы кез келген бөлмені безендіре алады. Металл одан бар мен орындықтар жасауға болады.
келесі бет. Және де таңдау критерийлерді айта кететін болсақ, ол осы құрылымдардың таңдау кезінде негізгі ұсыныстар ескеріледі. Және де кафеге арналған жиһаз жиынтығы үйлесімді көріну керек, бірақ күрделі интерьерге сәйкес келмейді. Мейрамханаларға арналған интерьерлік жиһазды бизнесті бастауға көп қаражаты бар мекемелердің иелері таңдайды, ал мейрамхананың өзі ауқатты қонақтарға бағытталған. Барлық заттардың өлшемі кез келген келуші олардың салмағы мен бойына қарамастан пайдалана алатын стандартты болу керек болып келеді. Және де өнімді таңдау кезінде қолда бар қаржылық мүмкіндіктер ескеріледі. Барлық дизайн таңдалған стильге сәйкес келу керек. Келесі бет. Сонымен қатар қоғамдық орындарда орнатылған құрылымдар әртүрлі материалдардан жасалған және әртүрлі түстерге ие өндірістік немесе коммерциялық болуы мүмкін. Құрамда үйеңкі немесе ағаштан басқа түрлер қолданған бұйымдарды сатып алу оңтайлы болып саналады. Бірақ олардың бағасы айтарлықтай жоғары болады, сондықтан олар тек жоғары сыныпты мекемелерге жарамды. Назарларыңызға рахмет. Жақсы. Келесі топ. Қазір апай. Мейрамханаларда жиһазбен жабдықтау нормалары. Орындағы жалғызбай мөлдір, Болатбек Перизат, Ишанова Назерке, Қарабай Алтынай. Мейрамхана ол қызмет көрсету деңгейі бойынша люкс, симпозиум қатысушыларына банк және офис қызметкерлерінен алады. Егер де бизнес лаж үш тағымен құралса, тыңдаушылар төрт курстан тұратын жинақты таңдайды. Бірінші курс ол салқын және ыстық асықтардың бірнеше варианттары ал, екінші курс көжелер, үшінші курс ол негізгі ыстық тағамдар және төртінші десерт, бизнес ланч мәзір әр апта сайын өзгертілуі керек. Жалпы люкс класты мейрамханалар мен барлар үшін асханалық жаймалар, фирмалық дастархандар, зал интерьері ерекшелігі, дастархан жайлылығы, олардың көркемдік ойы ескеріліп тапсырыспен дайындалады. Жоғары және бірінші класс мейрамханалар мен барларда ақ және де гүлді дастархандар жеке қолдануға арналған гүлді мата майлықтар қолданылады. Жоғарғы және бірінші класс маманданған мейрамханалар мен барларда полиэфир жабылған немесе көркемдік рәсімделген қақпақты үстелдер болса, дастархандарды матадан жасалған жеке майлықтармен алмастыруға болады. Люкс және де жоғарғы класс мейрамханалар мен барларда бөлме интерьеріне сәйкес аса ыңғайлы жиһаз қолданылады. Мейрамханаларда негізгі жиһаздар түрлері ол 2, 4, 6 орынды тік төртбұрышты, квадрат, дөңгелек немесе кез келген құрылымды жұмсақ қаптамалар жабылған үстелдер, жұмсақ банкеталар, креслолар, дивандар және холл мен вестибюльде тамақтанатын залда қолы бар креслолар. Бірінші класс мейрамханалар мен барларда жеңіл құрылымды стандартты жиһаз, яғни полиэфир жабылған үстелдер мен жартылай жұмсақ креслолар қолданылады. Мейрамхана жиһаздар түрлері. Так, саудалық және банкет залдарында дастархан жаю деңгейі жоғары, даярланатын тағамдар мен сервис бар өнімдерінің жоғары сапасы, сонымен қатар интерьердің көркемдік безендірілуі қарастырылады. Ұсынылатын қызметтер көлемі мен сипатына, орналасу жеріне және онымен байланысты шығынға байланысты өнім мен сусындардың үстеме бағасымен анықталатын мейрамхананың бағалық саясаты құрылады. Тұтынушыға мейрамхана кірерде көрінетін жерде ілінетін ас мәзірі мен шарап картасы арқылы тағамдар мен сусындар бағасымен танысуға мүмкіндік беріледі. Люкс және жоғарғы класты мейрамханалар қоғамдық, әкімшілік және ойын-сауық кешендерде, қонақ үйлерде, курорттарда, аэровокзалдарда орналасады. Сонымен қатар мейрамханаларды тарихи және архитектуралық ескерткіштер жанында орналастыру ұсынылады. Бірінші класс мейрамханаларын магистральдарда, вокзалда және мекемежайларда, демалу аймақтарында, сауда кешендерінде орналастырылады. Мейрамханаларда тұтынушыларға қызмет көрсетуге арналған бөлмелер құрамында банкет залдардың болуы міндетті. Барлық класс мейрамханалар тақырыптық бағытын және ұлттық және еуропалық аспаздығы тағамдарын қолдануын ескеріп, өздігінен тағамдардың ассортименттік тізімін құрастырады. Люкс мейрамханаларда ас ыдыстары мен аспаптары жеке тапсырыс бойынша жасалады.
немесе ас мәзірі мен қызмет көрсету ерекшелігі ескеріліп таңдалады. Люкс және жоғары класс мейрамханалар мен барлығы Мельхиор мен Незилберден жасалған металды ыдыстар мен ас аспаптары, монограмма мен немесе көркемдік рәсімделген фарфор ыдыс, хрусталдан жасалған сұрыптық және сұрыптық ыдыс және көркемдік рәсімделген шыны ыдыстар қолданылады. Бірінші класс мейрамханалар мен барда тот баспайтын болаттан жасалған металл ыдыстар мен аспаптары, жартылай фарфор ыдыс және акаполдан жасалған суретсіз сұрыптық шыны ыдыс қолданылады. Келесі. Жоғарғы және бірінші класс мейрамханалар мен барларда ақ және гүлді дастархандар және жеке қолдануға арналған гүлді мата майлықтар қолданылады. Жоғарғы және бірінші класс мамандығы мейрамханалар мен барларда полиэфир жабылған немесе көркемдік рәсімделген қақпақты үстелдер болса, дастархандарды матадан жасалған жеке майлықтармен ауыстыруға болады. Люкс және жоғарғы класс мейрамханалар мен барларда бөлме интерьеріне сәйкес аса ыңғайлы жиһаз қолданылады. Мейрамханаларда негізгі жиһаздар түрлері 2-4-6 орынды тік төртбұрышты квадрат төңірек немесе кез келген құрылымды жұмсақ қалтамалар жабылған үстелдер, жұмсақ банкеткалар, креслолар, дивандар, тамақтанатын залда холы бар креслолар, даяшыларға арналған серванттар, қосымша үстелдер, журнал үстелдері, бірінші класс мейрамханалар мен балаларда жеңіл құрылымды стандартты жиһаз, полиэфир жабылған үстелдер және жартылай жұмсақ креслолар қолданылады. Вагон мейрамханада тұтынушыларға арналған зал, өндірістік бөлмелер, жуу бөлімі және сервис бар буфет болады. Назарларыңызға рахмет. Өте жақсы. Болды, апай. Апай? Сабақ тұрғоямыз сіздерге. Ау, айта беріңіз. Хаслайт емес, сабақ қатынды. Болады, иә. Егер де сабаққа дайын болсаңыздар, видеоларыңызды қосыңыздар. Содан кейін сабақ айтайық. Қазір апай, менің видеом қосылған жоқ па, апай? Жоқ, қосылмады. Қосылды. Мейрамханалар мен басқа тамақтандыру мекемелеріне арналған жиһаздарды таңдау бұл өте мұқиятты жұмыс және керек күрделі процесс болып саналады. Бұл интерьердің эстетикасын ғана емес, оның жайлылығын да анықтайды. Көптеген артықшылықтары бар мейрамханалар, кафелер, барлығына арналған жұмсақ жиһаздар өте танымал болып келеді. Олардың сорттарына келетін болсақ, мейрамханалар да диван, кресло, тағы басқа диван орындықтары болып келеді. Диван бұл кең ауқымда нарықта ұсынылатын жұмсақ жиһаздың кең таралған түрі. Тамақтандыру орындарында жабдықтау үшін әртүрлі модельдер де қолданылады. Бұл әдеттегі тікелей немесе бұрыштық диван болуы мүмкін. Қайтынды модельдер мен аралдық дивандар өте танымал болып саналады. Ал кресло бұл мейрамханалар мен кафелерді жабдықтауға арналған интерьердің танымал элементі. Заманауи модельдер көрнекті және эстетикалық көрініске ие. Бұл мекемелерді сәнді атмосфераны құруға мүмкіндік береді. Диван орындығы таныс диван мен креслолардың өзіндік үйлесімі. Осы дизайнның көмегімен біз осы интерьердің өзіндік дизайнын жасай аламыз. Ал пуф жақында интерьердің мұндай элементі қоғамдық тамақтандыру орындарында көбірек қолданыла бастайды. Жұмсақ пуфтер әсіресе танымал. Жұмсақ бұрыш бөлменің кеңістігін мүмкіндігінше тиімді пайдалануға мүмкіндік береді. Мұндай құрылымдар залдың бұрыштарында орналасады. Нарықта кішігірім диван бастап, көлемді диван мен креслолар тіркесіне дейін модельдердің кең спектрі бар. Осы интерьер элементтерінің әрқайсысы кең ауқымда ұсынылған, жақында тапсырыс бойынша жасалған жиһаз өте танымал болды. Бұл ойластырылған дизайнды ең жақсы түрде жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Шығарып жіберді ғой, дей ме? Болды ма?
Жоапа, мен есіл тұрма даусын? Я есіл тұр. Диванда аяқтармен, ауапай. Айта бер, жалғастырам. Диванда аяқтармен, дөңгеректермен немесе айналмалы подиумдармен болуы мүмкін. Қаптауға келетін болса, ол табиғи немесе жасанды былғары, мата, немесе жасанды күдері және тағы басқалармен қапталады. Апай болдым. Жақсы, Асемгі. Келесі. Ауызша сабақ айтам деушілер болса, ауызша сабақ айтыңыздар. Кешегі өткен тақырып бойынша. Алдындағы тақырыптар бойынша да айтсаңыздар бұл. Сіздер алдыңғы тақырыпта жаңа презентация көрсеткендеріңіз бар. Содан кейін сабақ айтпағандар бар. Айсылу айта берсей. Айсылу айтасың ба? Айтбаева Гүлдана Махамбет бар ма? Нара сенде айта берсей. Жақсы. Презентацияңыз көрініп тұр. Орындағандар Қашалар Жан, Абилдаева Мерей, Айтшанынкар, Елтаева Құралай, Темирова Алия. Қоғамдық тамақтану қызметтері дегеніміз ол мейрамханаларда, кафелерде, барларда, асханаларда, снек барларда және басқа да қоғамдық тамақтану орындарында бұл қызметтерді тек жеке отбасылық, тұрмыстық және кәсіпкерлік қызметпен байланысты емес, басқа да қажеттіліктер үшін пайдаланатын азаматтарға көрсетілетін қызметтер. Кәсіпорын типі мен сынып бойынша тамақтандыру қызметі беске бөлінеді. Олар мейрамханалық тамақтану қызметі, барға қызмет көрсету, кафеде тамақтану қызметі, асханаға тамақтану қызметі және қоғамдық тамақтану қызметі. Мейрамханалық тамақтандыру қызметі дегеніміз әртүрлі шикізат түрлерінен сатып алынған тауарларды, шарап пен арақ өнімдерінен өндірістің және қызмет көрсетудің білікті персоналы ұсынатын тағамдар мен кешенді өндіріс өнімдерін өндіруді, сатуды және тұтынуды ұйымдастыруға арналған қызмет. Мейрамхана сыныбы люкс жоғарғы және бірінші болып бөлінеді. Байланыс нашар ғой деймін. Келесі жалғастыра беріңіздер. Кім айтады? Мейрамханалар халыққа қосымша қызметтер ұсынады. Халыққа қосымша қызмет өнімдерге тапсырыс беру және тұтынушыларға жеп оны. Жалғастырайық, әрі қарай. Келесі бетті қосыңыз. Қызмет көрсету ерекшеліктер бойынша видео бар, эстрадалық бар және тағы басқалар болып бөлінеді. Ал жұмыс уақыты бойынша күндіз, түнгі, тәулік бойы. Ал сатылған өнімнің ассортименті бойынша барлар молочный, сыра бар, шарап, кофейни, коктейлини бар деп бөлінеді. Бардағы тамақтану қызметі бұл алкогольді және алкогольсіз сусындардың, тағамдардың, десерттердің, кондитерлік өнімдердің сатып алынған тауарлардың кең ауқымын өндіру және сату оларды барда немесе залда тұтыну үшін жағдай жасау қызметі. Келесі. Кафеде тамақтану қызметі бұл басқа типтегі және көбінесе қарапайым өндірістегі кәсіпорындармен салыстырғанда аспаздық өнімдермен сатып алынған тауарларды шектеу
ассортиментте дайындау және сату онымен қатар кәсіпорында оларды тұтыну үшін жағдай жасау қызметі. Кафе ерекшеленеді. Сатылған өнімдер ассортименті бойынша балмұздақ кондитерлік кафе және сүт кафесі, ал тұтынушылар контингенті бойынша жастар кафесі, балалар кафесі, ал қызмет көрсету әдісі бойынша өзіне өз қызмет көрсету даяшы қызметі. Құралай. Құралай, айта алмаса, онда келесі. Кім айтады? Асхана тамақтан жоқ. Ай, Амири айта сау. Асхана тамақтандыру қызметі бұл қызмет көрсетілетін контингенттің әртүрлі топтарына жұмысшылар, мектеп оқушылары, туристер және тағы басқа арналған аспаздық өнімдерді немесе қызмет көрсететін контингенттің әртүрлі топтамаларын дайындауға арналған қызмет. Сондай-ақ сату үшін жағдай жасау және оларды кәсіпорында тұтынуды ұйымдастыру. Асханалар ерекшеленеді. Сатылатын өнімдер ассортименті бойынша жалпы түр және диеталық тұтынушылардың қызмет көрсететін контингенті бойынша мектеп, студент, жұмысшы және тағы басқа орналасқан жері бойынша қоғамдық оқу жұмыс орны бойынша. Айта берейін ба? Айта берейін. Айсұлу, жалғастыра беріңіз. Іске басар тағамдар бұл аспаздық өнімдерінің спектрін, оның ішінде шикізаттың белгілі бір түріне дайындалған, сонымен қатар оны сатумен тұтынуға жағдай жасайтын қызмет. Тағамдар бөлінеді, сатылатын жалпы типтегі өнімнің ассортименті бойынша және екіншісі мамандандырылған, яғни шұжық, тұшпара, құймақ, пирог, пончик, кебаб және тағы басқалар бойынша бөлінеді. Келесі бет. Тұтыну және техникалық қызмет көрсету. Тұтыну мен қызмет көрсетуді ұйымдастыру бойынша қызметтер келесі түрлерді қамтитын қызметтердің кең спектрімен ұсынылған. Мерекелік іс-шараларды ұйымдастыру және қызмет көрсету, демалыс аймақтарындағы конференцияға, семинарларға, кездесулерге, мәдени іс-шараларға қатысушыларға тамақтану және қызмет көрсетуді ұйымдастыру, ауыл шаруашылық жұмыстары кезінде механизаторларға тамақтану және қызмет көрсетуді ұйымдастыру, үйдегі даярлық қызметтері, аспаздық өнімдерді, кондитерлік және нан тоқаш өнімдерін тұтынушылардың тапсырысы бойынша, соның ішінде банкет кезінде жеткізу, тапсырыс берушілерге кулинариялық өнімдерді, кондитерлік және нан тоқаш өнімдерін жұмыс орындарында, үйде, қонақ үй нөмірлерінде жолаушылар көлігі бағыты бойынша жеткізу, тамақтану объектісінің залында орындарды және үстелдерді белгілі бір уақытқа брондау, пакеттермен қызмет көрсетуге арналған купондар мен жазылымдарды сату, үйдегі ыдыс жуғыш машиналар бойынша қызметтер. Қорытындылайтын болсақ, қоғамдық тамақтандыру кәсіпорнының сәтті жұмысы көптеген факторларға байланысты болып келеді. Кез келген күрделі жүйе сияқты түнгі клуб өзінің жаратушысының ниетімен басталады және бақылаумен оның жұмыс істеуімен аяқталады. Бұл жұмыста менің ойымша мейрамхана бизнесіндегі сәттілікке әсер ететін маңызды факторларды қарастырдық. Назарларыңызға рахмет. Жақсы, рахмет. Апай, мен айтсам болады ма? Болады, әйгерім. Мейрамханаларды жиһаздармен жабдықтау. Мейрамхана мен басқа тамақтандыру мекемелерінде арналған жиһаздарды таңдау бұл өте мұқият жасалу керек, күрделі процесс. Бұл интерьердің эстетикасын ғана емес, оның жайлылығын да анықтайды. Көптеген артықшылықтары бар мейрамханалар, кафелер, барларға арналған жұмсақ жиһаздар өте танымал. Мейрамханаларды жабдықтауға арналған жиһаз түрлері өте көп. Интерьердің әр элементі белгілі бір қызмет атқарады. Көбіне мейрамханалар, кафелер мен барларға арналған сақ жиһаздар безендіру үшін қолданылады. Негізгі түрлерінің қатарына диван кіреді. Диван бұл кең ауқымда нарықта ұсынылатын жұмсақ жиһаздың кең таралған түрі.
тамақтандыру орындарын жабдықтау үшін әртүрлі модельдер қолданылады. Бұл әдеттегі тікелей немесе бұрыштық диван болуы мүмкін. Қайтымды модельдер мен аралдық дивандар да өте танымал. Кресло, мейрамханалар мен кафелерді жабдықтауға қолданылатын интерьердің танымал элементі. Заманауи модельдер көрнекті және эстетикалық көрініске ие. Бұл мекемеде сәнді атмосфераны құруға мүмкіндік береді. Диван орындығы, таныс диван мен креслолардың өзіндік үйлесімі. Осы дизайнның көмегімен біз интерьердің өзіндік дизайнын жасай аламыз. Жұмсақ бұрыш бөлменің кеңістігі мүмкіндігінше тиімді пайдалануға мүмкіндік береді. Мұндай құрылымдар залдың бұрыштарында орнатылған. Нарықта кішігірім диваннан бастап, көлемді диван мен креслолар тіркесімен дейін модельдердің кең спектрі бар. Осы интерьер элементтердің әрқайсы кең ауқымда ұсынылған. Жақында дивандар аяқтармен, дөңгелектермен немесе айналмалы подиумдармен болуы мүмкін. Қаптауға келетін болсақ, ол табиғи немесе жасанды былғары, мата жасанды күдері және тағы басқа болады. Болды ма, апай? Дауысым естілді ма? Я естіп тұрайсыз ол. Бәйтім ол, апай. Апай, мен аяқтан... Жалпы қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындарын материалды техникалық жабдықтау. Ол қоғамдық тамақтандыру кәсіпорнының барлық түрлі жабдықтарымен, мысалы, асханалық және ас ыдыстарымен, өндірістік саудалық құрал саймандармен, санитарлық арнайы киіммен және формамен, сонымен қатар жиһаздармен, шаймалармен және тағы басқамен қамтамасыз етуге арналған материалды техникалық жабдықтау ұйымдастыруға келесі талаптар қойылады. Олар жабдықтау жинақтылығы және уақыты жүргізілуі үздіксіздігі, себебі жабдықтаудың үзілуі кәсіпорынның нақты тәртібін бұзады, сонымен қатар қызмет көрсетуді нашарлатады. Соның себепті материалды техникалық құралдарға және тауарлық қорлар өлшемінде қажеттілігін анықтау өте маңызды. Жабдықтау сенімділігі және жоғары сапасы, яғни барлық материалды құралдар әрекеттігі стандарттарға сәйкес жабдықталу керек. Жабдықтау түрін дұрыс таңдауға қазіргі нарық экономикасында бәсекелестік жағдайында қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындарын тұрғындарған жабдықтау бөлімдері немесе жеке жауапты жұмысшылар арқылы өздігінен жабдықтаулар жүргізеді, яғни іздейді. Соның ішінде материалды құрал жабдықтауларға келісім шартқа келісіп, сол арқылы жасайды. Материалды құралдарды жабдықтау нормасына көп рет қолданылған заттарға жар, ас үй құралдары және тағы басқалары қажеттілігін анықтау үшін орнатылады. Олар жаңа кәсіпорындар мен қайта құру кезінде қайта жабдықталған кәсіпорындар үшін қажетті жабдықтарды мөлшерін, қуатын, оның кәсіпорынның типіне байланысты таңдап алынады. Ас ыдыстарға, ас аспаптарға, жиһазға және ас үй инвентарьларына қажеттілік қоғамдық тамақтандыру кәсіпорындарына металл ыдыстармен, ас аспаптармен жабдықтау нормасы бойынша есептеледі. Арнайы ас үй инвентарьларының мөлшері мен номенклатурасы бойынша кәсіпорынның типіне, орын санына байланысты анықтайды. Нормалар жеке мейрамхана, кафе, дәмхана және асхана тағы басқа үшін әрқайсысына әртүрлі бөлік беріледі. Келесі айта беріңіз.